Енді осы жаңалықтар жайлы кеңірек баяндайтын боламыз. Президент Нұрсұлтан Назарбаев Сырбар сыртқы барлау қызметінің директоры Ғабит Байжановты қабылдады. Кездесу барысында мемлекет басшысына сыртқы барлау қызметінің биылғы жарты жылда атқарған жұмысының негізгі нәтижелері баяндалды. Елбасы көрші мемлекеттермен достық қарым-қатынастарды сақтаудың маңыздылығын атап өтті. Сондай-ақ бүгінгі таңда Сырбардың алдында тұрған негізгі міндет ол терроризммен күрес екендігін айтып, нақты тапсырмалар берді. Көршілерімізбенен тығыз байланыс жасап келе жатырмыз. Сол үрдісті сақтап отыру керек осы бағытта. Екіншіден, мынау көршілердің әдейі органдарыменен бірге сырттан келетін жаңағы террористтарды, әсіресе Сириядан шығатындарды, қайтып келетіндерді бақылап, коллегалар бүгін бірге жұмыс жасау керек. Осы қазіргі негізгі бағыт болып отыр.